Енді біздің жанашырлар, қадірлі достар, осы біздің тікелей эфирді қарап отырған азаматтар, сол қолдауларыңызды жалғастыра беріңіздер. Біздердің осы күресімізді тоқтамайтынын біліңіздер. Әрі қарай міндетті түрде сіздерге бәрін айтып отырамыз. Сондықтан біздің чаттарымызға кіріп, сондағы материалдармен танысып отырыңыздар. Сол кезде былайша айтқанда енді көзқарақты оқырмандар біздің жағдайымызды біліп отырады. Жалпы бір айтып кететін мәселе, осы біздің партиядан басқа өзгелердің ешқайсысы біз сияқты жұмыс жасап жатқан жоқ. Біздер ашық жұмыс жасап жүрміз. Мысалға, сол әділетсіз министрлікке барған бірінші мамыр айындағы сапарда да, одан кейін де оның барлығын тікелей эфирге көрсеттік. Халық көрді өздері қандай жағдайда біз күресіп жатқанымызды. Осының өзі көрсетіп отыр. Жалпы біздің партияның шын мәнінде оппозициялық партия екені, және тек әншейін түр көрсетпейтінін, шын күресетін, өзінің мақсаттарына жету үшін міндетті түрде халықпенен байланыста болатын, барлығы ашық екен. Сондықтан әрине бізбен байланыс нығая түссе, сосын біздің қатарымыз көбейе түссе, біз өз мақсаттарымызға, Құдай қаласа, жетеміз. Оған ешқандай күмән жоқ.